Үндістандық алып компаниялар енді Қазақстанмен серіктес болуға ынталы. Олар еліміз арқылы Әзербайжан, Грузия, Қара теңізге шығатын транзиттік жолдарға қызығушылық білдіруде. Тиісінше еуропалық басқа да компаниялармен қосылып, осы маршрутты кеңейтпек. 300-ге жуық әлемдік инвесторлардың қатысуымен өткен форумда бұдан бөлек құны 1 миллиард доллардан асатын 25 құжатқа қол қойылды. Бұл жолы көлік және логистика, ауыл шаруашылығы техникасын өндіру секілді бағыт басымдық берілген. Сыртқы істер министрлігінің айтуынша, жыл соңына дейін тағы 50 шақты жоба қолға алынады. Соңғы 5 жылдың ішінде жыл сайын тартылатын инвестицияның көлемі 24 миллиардтың шамасында. Биылдың өзінде де жақсы келе жатырмыз. 28%-ға өсіп 14,7 миллиард құрады. Жарты жылдықтың көрсеткіші. 26-27 миллиардқа жуық инвестиция тартылады жылдың аяғына дейін.